Бүгін өңіріміздің таулы аймағында жаңбырдың тоқтаусыз жабуының әсерінен Кентау қаласының бірнеше көшелерін су алды. Шаһардың Балабүргем аумағынан қырдың суы елді мекеннің ішіне кірген. Сонымен қатар орталық базарды да толығымен су шайып өткен. Тілсіз жаудың тұрғындарды әбігерге салып жатқаны да жалған емес. Мана көшеде су ақар жоқ, мана жауынның кесірінен үйіміздің үстіне су алып кетті. Әулі тола су үйдің ішіне дейін су кіріп кеткен. Көршінің сулары кіріп, мына сарайымыз да құлап қалайын деп тұр. Міне, таласыз жауған жауынның қала тұрғындарын осындай күйге түсіруде бірі базардағы жиған түйгенін жауыннан қорғап әлек болса, енді бірі бала шағасын үйінен шығара алмай әлек. Кішкентай немерем бар, шыға алмай отырмыз үйден. Документтердің бәрін жинап. МЧС келмеді ма, МЧС? Ой, 100 мандат қой, 104-ке келмейді ғой, жоқ қой. Бір бәле деп, бір бәле деп жауап беріп жатыр ғой. Бір сағатқа жуық жауған жауынның қала ішіндегі тұрғын үйлерге, сауда орталықтарына және жер үйлерге айтарлықтай зияны тиді. Ал тілсіз жауды ауыздықтауға жұмылдырылған әкімдік мекемелеріне қала тұрғындарының көңілі толмайтынын да аңғардық. Мынаның бәрі, мына қарашы, ұят емес па бұл енді? Мынау қазір подвалдың асты су басып кеткен. Үйде кішкентай шақалағымыз бар. Өзім группада инвалид адаммын мен өзім. Мына мың мәрте айттық тазала деп, тазаламайды. Мына жақты да сыпырмайды. Келеді, ана атып тастап кетеді. Мусор тұрады су бойынша. Қанша жалығып баттық біз әкімге. Кіргізбейді бізді. Сонда қала Жылудан да күйдік. 3 жылдан бері жылымайды үйіміз тегі. қала әкімдігі сіздерді қабылдамайды ма сонда? Қабылдатқызбайды, кіргізбейді. Әкім өзі білмейді, бірақ ол байғұс ше. Біз барамыз, бер жақтағы адамдар кіргізбейді бізді. Міне, қала тұрғындарының базынасы осы, ал әкімдік қызметкерлері болса өз жұмысын жасап жатқанын жеткізуде. Бүгінгі таңда толассыз жауған жаңбырдың салдарынан қырдың суларының бәрі қазіргі локқа толып, мына локтың кішкене аузы бітелген. Соған сәйкес сулар мынау көшенің бойымен ақты. Қазіргі таңда локтың аузын жаңағы мосттың астында трубалардың бәрін тазалап, қазір судың бәрі локтың, как положено, локпен ағып жатыр. Қазір көшедегі сулардың бәрі тоқтады, жағдай қалыпты. Табиғаттың тылсым жауған жауыны тек тұрғындарды ғана емес, қала әкімдігін де әбігерге салғаны байқалып тұр. Десек те, бізде төтенше жағдайлар қызметі не жұмыс жасап жатқаны да түсініксіз күйде қалатындай. Жауған жауынның алдын алып, су бағыттарын тазартып қоймағаны, су алған үй иелерінің салым суға жібергені анық-ақ. Ержан Смағұл, Жаңа Тұран, анық ақпарат пен жедел жаңалық.